Үй жануарларына екпе егу қауіпті індеттердің алдын алуға сеп болмақ. Оған шаруалар да немқұрайлы қарамау тиіс. Сонымен қатар төрттүлікті тасымалдау үшін тиісті құжаттың түгел болуы маңызды. Бүгінде мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес ветеринария саласына оң өзгерістер енгізіліп жатыр. Тиісінше нақты талаптар жүйелі іске көшуге бастама болып отыр. Шардара ауданында 49566 бас ірі қара, 189453 бас уақмал, 13746 жылқы мен 2780 түйе, 238 бас шошқа және 48569 дана үй құстары бар. Тиісінше ауыл шаруашылығы жануарларын өсірумен айналысатын барша шаруалар аса қауіпті жұқпалы аурулардың алдын алу үшін міндетті түрде малдарды вакцинациялау қажет. Оны ауылдық округтердің мал дәрігерлері тегін жүзеге асырады. Сондай-ақ екпе алған төрттүліктерді белгілі бір мерзімге дейін союға, терісін пайдалануға болмайды дейді мамандар. Мүйіздері қара малдарға сібір жарасы ауруына, аусыл ауруына, қарасан ауруына, надулярный дерматит ауруына, және пастереллез, лептироз ауруларына салынады. Туберкулез ауруына қарсы алдын ала аллергия жолымен тексеріледі. Туберкулез ауруына қан сынамалары алынып, аудандық зертханаға тапсырылып отырылады. Уақ малдарға да дәл сондай сібір жарасына, құтыр ауруына, аусыл ауруына салынады да күл, Братцот, эктима, пастереллез ауруларына қарсы егіледі. Бруцеллез ауруына қарсы қан сынамасы алып, лабораторияға тапсырылады. Жылқы малына сібір жарасы ауруына, пастереллез ауруына салынады. Түйе малына сібір жарасы ауруына, оба ауруына вакциналар салынады, құтыр ауруына салынады. Және аллергиялық жолмен туберкулезге тексеріледі. Бруцеллез ауруына қан сынамалары алынады. Еске салу өтетін шошқа малына да егіледі. 200 біздің ауданда 238 бас шошқа бар. Оған сібір жарасына пастереллез ауруларына қарсы егіледі. Құс тұмауына қарсы жаппай егу жұмыстары жүргізіледі. Есеп жүргізіліп. Және иттер мен мысықтардың бәрі есебі алынған. Оларға құтыр ауруына қарсы егу жұмыстары жүргізіледі. Эхинококкоз ауруын алдын алу үшін дегенимитация жұмыстары жүргізіліп отырады. Бұл да ескере кететін жағдай. Енді ауыл тұрғындары, шаруалар, сіздерге не алатынымыз қазір жасыл дәліз бойынша барлығы есеп малдарын есеп жүргізіліп жатыр. Сол малдарыңызды малдәрігеріне хабарласып, жұқпалы аса қауіпті аурулардың алдын алу үшін осы екпе жұмыстарын тегін жүргізіп алыңыздар. Малдәрігерлер тарапынан барлығы жүргізіледі есеп жүргізілген малдарға. Еске сала кететін жағдайлардың бірі сібір жарасына егілген малдарды 14 күннің ішінде сойып алуға керек жағдайлар болғанда да сойып алуға болмайды, союға болмайды. Егер 14 күннің ішінде өлген малдар кездесетін болса, олардың да терісін алуға болмайды. Тек олардың малдәрігеріне хабарласып, арнайы мал сою орындарын апарып өртеп жою керек. Барлық малдар вакциналанғаннан кейін шекті мерзімдер бар. Соның ішінде аусыл ауруына егілген малдарды 21 күнге дейін сойып алуға болмайды. Және де қолдануға болмайды олардың. Жоспарлы диагностикалық тексерулер нәтижесінде бруцеллезге оң нәтиже берген малдардың шығыны өтеледі. Ал бұл жүйе қалай жүзеге асады? Және оны өткізетін арнайы мекеме мен тасымалдап жеткізу мәселесіне кімдер жауапты болмақ? Тұрғындарды мазалайтын бірқатар сұрақтарға аудандық инспекция басшысы жауап берді. Егер малдардан жоспарлы тексеру кезінде бруцеллезге оң нәтиже берген малдар кездессе, біздің малдәрігерлер тарапынан, инспекция тарапынан сіз мал иесіне 3 күн ішінде таныстыру жұмысы жүргізіледі. Аудандық ветеринарлық зертхананың сараптама қорытындысы негізінде ауру жануарлар сау жануарлардан оқшаулау жөнінде нұсқама беріледі. Б деген таңба басылып оқшауланып қойылады. Оқшауланып қойылған мал бөлекшеленгеннен кейін ветеринариялық санитарлық талаптарға сәйкес малды 15 күн ішінде санитарлық сою орнына өткізу жөнінде нұсқама беріледі. Ол қазіргі таңда Түркістан облыстық ауыл шаруашылық басқармасының келісімі арқылы Сайрам ауданындағы ДС Братия жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің арнайы санитарлық сою орнына апарып тапсыру жөнінде нұсқама беріледі. Сол жерге жеткізу аудандық және ветеринарлық қызмет МК-ның аудандық филиалының автокөліктерімен жеткізіледі. Мал иесі бірге құжаттарын рәсімдеп алып барған кезде өзі санитарлық союға тапсырылады. Санитарлық сойуда арнайы орында санитарлық союдан өткізіліп, ет ұшасы таразға тартылып, анықталғаннан кейін сол жерде оның малдың қоңдылығы орта болса 900 теңгеден төленеді. Ортадан төмен болса 780 теңгеден төленіп жатыр. Сол акті жасалып, ол аудандық ветеринарлық қызметтің филиалына әкеп тапсырылады акті накладной. Сол тапсырылған құжат өткізілгеннен кейін ол облысқа өткізіліп, малдың 30% төленеді. Сонда бір малдың бағасы аяқтан ет ұшасына 900 теңгеден алып келсе, бияқта тағы 30 базар бағасын 30% алып, бір малдың бағасы қайтадан өзіне түгелдей қайтып қолына тиеді деген сөз.
Жалпы кутуру ауруунун алдын алуу боюнча нактуу нускамалар менен кагыйдалар да бекитилген. Эгер бул эрежелерди сактаса, ит пен мысыктарды асыраучулар коомго да залал келтирмейтини белгилүү. Жеке менчик тургун үйлөрдө турат ээлери иттерди кашып кетүүн, адамдарды кабап алуун жана башка да жаныбарларды кабап алуун, башка жагдайларды болдурмак үчүн үйдөн чыкпайтын кураларда айна торланган сеткилерди байлап устоо керек. Байлап устамай, корадан чыгармайм деген жагдайда сыртка үйдө ит кауптуу ит бар деген белгиле коюлуу керек бул кагыйдаларга сәйкес. Осы кагыйдаларды орундалган жагдайда жана дегендей біршама бір жақсы орын жағдайлар орын алады. Оның ішінде иттің иелері өз аумақтарында ветеринарлық пункттерге барып, итті асырап алған жөнінен, немесе сатып алған жөнінен хабарлама беріп, иттеріне тіркеуге есепке алдырып, ветеринарлық паспорт алып, оған құтыруға қарсы вакцина ектіріп, эхинококозға диагностика жұмыстарын жүргізген жағдайда ол құтыру ауруымен эхинококоз ауруының бірден бір алдын алууга жумуштар жүргүзүлгөн болуп эсептелетин эстериңизге салып өтсөм деп эдим. Айта кетейик, ауыл чарбачылыгы жаныбарларын өсүрүүмен жана алардын өнүмдөрүн өткүзүүмөн айналысатын чарбалар энди мал кураларына эсептик номерди электрондуу түрдө алууга болот. Малды өсүрүүмөн алардын өнүмдөрүн өткүзүүмөн айналысатын чарбаларга эсептик номер кажет туундаган жагдайда өтүнүчтү ЕГОП порталы аркылуу Есть лицензия, өтініш онлайн өтініш тастайды. Біздің аумақтық инспекцияға ЕСУ базасына өтініш түскеннен кейін біздер оны қабылдап алып, Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрінің 2015-29 мамырдағы 7.4.98 бұйрығының талаптарына сәйкес ірі мүйізді қараған малдарға қораларына қойылатын талаптар, уақ малдардың қораларына қойылатын талаптарға сәйкес қораларға қорытынды жасалады. Сол 4.98 бұйрығының талаптарына сәйкес келсе қораларға қорытынды беріліп, облыстық аумақтық инспекцияға тапсырылады. Облыстық аумақтық инспекциясынан есептік нөмір беріледі. Егер 498 бұйрыққа сәйкес келмеген жағдайда өтініш тастаған иесіне біздер инспекция тарапынан өзі түсіндірме жұмысы жүргізіліп, мынандай кемшіліктер бар. Кемшіліктерді торлап қойғаннан кейін қайтадан өтініш тастасаң, құсы қорытынды беріледі деген түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Сол уақытта жандегі объект иесі, өтініш иесі қайтадан сол кемшіліктерді түзетіп, қайтадан онлайн өтініш тастаған жағдайда қайтадан қорытынды жасалып, барлық талаптарға сәйкес келген жағдайда қорытынды беріледі. Қорытынды берілгеннен кейін онлайн есебінде облыстық аумақтық инспекцияға өтініш есептік нөмір алу жөнінде өтініш тастайды, сол арқылы есептік нөмір беріледі. Жомарт Бегімбет, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.